Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облыстық автокөлік басқармасының бұрынғы басшысы сот алдында жауап береді. Экс-шенеунік екі адамның өліміне әкеліп соқтырған жұмысына салғырттық танытқаны үшін айыпталып отыр. Арқаның ән өнерінде өзіндік із қалдырған Әсет Найманбайұлының биыл 150 жылдық мерейтойы. Қазақтың дүлдүл өнерпазын еске алу мақсатында облыстық тілдер басқармасының бастамасымен үлкен кеш ұйымдастырылды. Аймағымыздың ақ халаттылары міндет екпеден бас тартушылар қатары артып келе жатқандығын айтып дабыл қағуда. Соңғы 5 жылда бұл көрсеткіш 3 есеге көбейген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов қызметінен босатқан. Қарағанды облыстық автокөлік басқармасының бұрынғы басшысы Абайділда Санаубаров сот алдында жауап береді. Экс-шенеунік өз жұмысына салғырттық танытқан үшін айыпталуда. Еске сала кетсек, 2016 жылы Ботақара кентінде көктемгі су тасқыны барысында ескерту белгілері қойылмаған жерден көлікпен өтпек болған екі азамат суға кетіп көз жұмған еді. Санаубаровпен бірге Қарағанды жолдары компаниясының жергілікті бөлімшесіне басшылық еткен Боранбай Абжанов та айыпты деп танылған. Қазіргі таңда Абайділда Санаубаровқа қылмыстық кодекстің 371 бабы салғырттық тармағы бойынша айып тағылған. Сондай Қарағанды жолдары компаниясының Ботақара кентіндегі бөлімшесіне басшылық еткен Боранбай Абжанов та қызметіне салақтық танытты деген күдікпен айыпталды. Сот тыңдалымы 2 қараша күні Бұқар жырау ауданының Ботақара кентінде өтеді. Бұқар жырау аудандық сотына Санаубаров Абайділда Құшенұлына Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 371 бабының 2 бөлігі, яғни салғырттық, абайсызда ауыр зардапқа әкеп соққан іс-әрекет және Абжанов Боранбай Таяқбайұлына Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 373 бабының 4 бөлігі айыптау бойынша іс түсті. Іс судья Бұқар жырау аудандық сотының судьясы Нұрсалиноваға бөлінді. Алғашқы сот отырысы ағымдағы жылдың қарашаның 2 күні сағат 3-ке белгіленді. Естеріңізге сала кетейік, былтырғы жылдың көктемінде Бұқар жырау ауданының Ботақара кентіндегі жолды су шайып кеткен болатын. 6 метр тереңдікте опырылған жолға автокөлік құлап кеткен еді. Темір тұлпардың ішінде 2 ер азамат болған. Марқұмдардың денелері 3 күн өткеннен соң табылған. Бұл аймақта ескерту белгілері қойылмаған көрінеді. Айдана Неспай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда қоғамдық көлік жүргізушілері мен кондукторлары кезекті рет жаға жыртысты. Бұл жолғы жанжал Тайыр сауда үйінің алдындағы аялдамада орын алған. Қоғамдық көлік қызметкерлері жанжалының куәгері болған тұрғындар түсіріп алған мына бейнежазба әлеуметтік желіде қызу талқыға түсті. Видеодан көңілі толмаған кондуктор автобус жүргізушісіне былапыт сөз айта бастаған естуге болады. Алайда жанжалды не себепті туындағаны туралы нақты мәлімет жоқ. Орын алған ұрыс-керіске қоғамдық көліктің жолаушылары араласып, екі жақты да сабырға шақыруға тырысқан. Жалпы қоғамдық көлік қызметкерлері мен жолаушылардың арасындағы кикілжін азаяр емес. Осы тұста қала тұрғындары автобус қызметін қалай бағалайтынын өздерінен сұрап көрген болатынбыз. Бұлай жаман емес деп айтамын. Қатты жүретіні, как будто вот, знаете, адамдарды не везут, а бір өзімен өзі енді білмеймін, не алып жатқан өзі білмейді шығар. Асыққанда думаешь, сейчас куда-нибудь в аварию попадешь деп. Өте нашар. Өз ойыңызды айтсаңыз, неге? Потому что кондукторлар, во-первых, не істемейді, өздерінің міндеттерін жақсы білмейді, қалай білмейді, грубят, боқтайды, айғайлайды, шамалар келсе шығарып жереді. Пенсионный проездныйларды қабылдамайды, көбісінен көріп жатыр, үлкен кісілерден де даже бывает, ол кісілерге айғайлап жатады. Водители, олар вообще отдельная тема, олар вообще мысалы неге тоқтамайды, светофорлардың бәрін правила нарушаеды, оны бірақ қарап жатқан ешкім жоқ. Маршруттар бірақ ұнамайды. Не себепті? Себебі кондукторлары адаммен дұрыс сөйлеспейді. Сіз дұрыс жауап қайтармайды, мысалы. Бала отырғызсақ, сіз балаға төлеген жоқсыз, өзіңіз отырыңыз деп айтады. Сол себепті ұнамайды. Автобустардың қызметі қалай бағалайды? Жақсы, иә. Ешқандай куәгер болып көрмедіңіз ба, төбелес? Автобустың ішіндегі ме? Жоқ. Ұнай ма сізге қызметтері? Иә. 18 бен 40-тың төскенін көрдік, бірақ басқалары жақсы қызмет етеді, олар да түсініспеушілік болғанда бар. Қалай болғанда да қоғамдық көліктегі қызмет сапасының қашан оңалары белгісіз. Өткен автобустардағы қызмет тәртібін бақылауы тиіс автопарк басшылары барлығына бірдей бас көз бола алмаймыз дейді. Сондықтан жауапты компания қоғамдық қызмет көлігін басқара отырып телефонмен сөйлескен немесе жолаушыларға дөрекілік білдіріп тіпті төбелеске дейін барған автобус қызметкерлерін тек жұмыстан шығарумен шектелеміз деп отыр.
Ажырқын Сейсен, Жаслам Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арқаның ән өнерінде өзіндік із қалдырған Әсет Найманбайұлының биыл 150 жылдық мерейтойы. Әсет айтыскер ақын, әнші композитор, қайраткер тұлға. Сегіз қырлы бір сырлы жан өмірінің соңғы кезеңдерінде Қытай қазақтарын арасында болып, Құлжа қаласында өмірден өткен. Облыстық Гоголь атындағы ғылыми әмбебап кітапханада қазақтың дүлділ өнерпазын еске алу мақсатында облыстық тілдер басқармасының бастамасымен үлкен кеш ұйымдастырылды. Әсет Найманбайұлының Салихасы мен Ағашат Перизат сияқты дастандары мен Қаракөз, Майдақоңыр, Жалған аятты бірнеше әндері де бар. Сонымен қатар Әсеттің Ырысша мен айтысы Біржан Сараның айтысынан кейін ең озық айтыс үлгісі болып саналады. Ақынның бүгінгі ұрпаққа 70-тен аса өлеңі жеткен. Автордың әндері Ақан Біржандардай лирикалық әсем сазды болып келеді. Әнші композитор өнерлі өлке Ақтоғай өңірінде туған. Ақын 1916 жылы көтерілістен кейін үдере көшкен елмен бірге Қытайға өтіп кетеді. Ақырында белгісіз жағдайда 1923 жылы дүниеден озды. Әсет алаш арыстарымен қарым-қатынаста болуы мүмкін. Өзі елге қайтып, отаршыл империяға қарсы күресуді армандаған дейді зерттеушілер. Шәуешекке, сол Қытай Шыңжаңға алаш қайраткерлері барады. Менше сол алаш қайраткерлері де Әсетпен жолыса керек. Әсеттің осы қоғамдағы ұлтқа елге жасалып жатқан зорлық-зомбылыққа қарсылығы өзін-өзі. Қалай дегенмен, осы жағынан келгенде Әсет бір жағынан құрбандық деп те есептеуге болады. Ғалымдардың пікірінше Әсет Найманбайұлы Абайдың ізімен ағартушылық бағытта түрлі шығармалар жазған. Қытайда Ұлттар баспаханасынан 2 томдық жинағы шыққан. Онда 10-нан астам айтысы және өлең дастандар жарияланған. Қытай қазақтары Әсеттің әлі де жарияланбаған шығармалар бар екенін айтып келеді. Оның кейбір туындылары басқа авторларға да ауысып кеткен. Арқа мұрасы ғылыми зерттеу орталығы Арқаның Әсет ақын атты кітабында шығарды. Кітаптың шығуына облыстық тілдер басқармасы демеушілік жасаған. Бұл кітаптың негізгі еңбектің негізгі мақсаты біздің осы орталық Қазақстан жалпы жұртшылығына Әсет Найманбайұлының өзінің жетпей қалған кейбір мұраларын немесе оның дастандары тағы да әртүрлі қырынан таныта білу. Бұл еңбектің негізгі мақсаты жаңа аталып өтті Алматы қаласындағы мемлекеттік мұрағаттардағы оның сирек қолжазбалар қорын, яғни болашақ оқырманға жеткізу. Әсет ақынның кітабының тұсаукесері әрі мерейтойлық кешіне өңірдегі ақын жазушылар өнерпаз жастары жиналды. Онда композитордың әндері айтылып, сан қырлы тұлғаның өмірі мен өнері дәріптелді. Қайраткер тұлғаның бар шығармалары бір кітапқа сыймайтындықтан еңбектері алдағы уақытта да зерттеліп ермек дейді өнертанушылар. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі таңда әйел адамдардың көбі сүт безі қатерлі ісігімен ауырса да емделуден бас тартады. Онколог дәрігерлердің айтуынша, онкологиялық аурулар өздігінен емделмейді және халық емшілері де бұл жағдайда қауқарсыз күйде қалады. 20 қазан күні облыстық онкологиялық диспансерінде сүт безі қатерлі ісігі туралы ақпараттандыру дүниежүзілік күні аясында конференция өтті. Шара әйелдердің денсаулығын қорғау 10 күндігі шеңберінде ұйымдастырылды. Аталмыш шараның мақсаты сүт бездерінің обырын бастапқы кезде анықтаудың маңыздылығы туралы әйелдердің біліктілігін жоғарылату, сондай-ақ уақытылы скрининг тексерулерден өтудің маңыздылығын түсіндіру және салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Ерте анықтау және уақытында басталған ем шаралар әйелдің денсаулығын сақтап қалудың кепілі дейді мамандар. 2017 жылы скрининг программа бойынша қатерлі ісік, сүт безінің қатерлі ісігі бойынша 9 айда 35 мың әйел адамға маммография өткізілді. Оның ішінде осы 2017 жылы 9 айдың ішінде 100-ден аса адам әйелге рак диагнозы қойылған. Оның ішінде жас аралыққа келетін болсақ, жас аралық 40 пен 50 және де 50 мен 60 жас аралығында рак ауруы өте көп кездеседі.
Онколог мамандардың айтуынша, соңғы 10 жылда сүт безі қателестігі бірден екінші деңгейге дейін өскен. Сол себепті де ауруды уақытлы анықтауға мүмкіндік пайда болды. Жас келіншектер арасында да осы дертке шалдыққандар кездесіп жатады. Дәрігерлер 60-70%-ға дейінгі ана атануға қабілетті әйелдердің дер кезінде мамандардың кеңесіне жүгінбегенінің салдарынан орын алатынын айтып отыр. Хирург-онколог Найла Қабылдина қатерлі ісіктің алдын алу жолдарының бірі емшек емізу екенін айтты. Қазіргі таңда жас келіншектердің көбі мансап қуып кетеді, тіпті олар өздерін ана екендерінде ұмытып жатады. Жұмысқа ерте шығуға асығып, бала емізуден бас тартады. Алайда сүт безі қатерлі ісігін алдын алу жолдарының бірі емшек емізу. Жас келіншектерге сәбиді жоқ дегенде 10 айға дейін емізу керек деген кеңес беремін. Онкологиялық диспансердің дәрігерлері қазіргі таңда сүт безінің қатерлі ісігі туралы ақпараттар ашық түрде көрсетіледі деп отыр. Алайда науқастардың көбі ауру соңғы деңгейге жеткен кезде ғана емханаға қаралады. Бірі жан түршігерлік диагнозды естуге қорықса, енді бірі халық еміне жүгініп жатады. Бірақ ғажайыптар болмайды, рак өздігінен айықпайды, дейді дәрігерлер. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай аймағымыздың ақ халаттылары міндетті екпеден бас тартушылардың қатары артып бара жатқандығын айтып дабыл қағуда. Соңғы 5 жылда бұл көрсеткіш 3 есеге көбейген. Сол себепті облысымызда арнайы комиссия құрылып, халық арасына түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осыған орай облыстық перинаталды орталығында медицина қызметкерлері, дін өкілдері және болашақ аналардың қатысуымен дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Ағымдағы жылдың өзінде Қарағанды облысына 70-тен астам ана вакциналаудан бас тартқан. Вирусты гепатит пен туберкулезге қарсы жасалынатын екпе жана туған сәбиді жұқпалы аурудан қорғайтынын алға тартып отыр дәрігер мамандар. На сегодняшний день существует. Бүгінгі таңда үлкен мәселе орын алуда. Көптеген әйелдер өз балаларына екпе егуді қаламайды. Біз бұл мәселені өз деңгейімізде шешуге тырысып жатырмыз. Яғни бәрі біледі, біз балаларды 3 күн бойы вакцинациялауымыз керек. Сол себептен де дөңгелек үстел ұйымдастырдық және болашақ аналарға арнайы презентациялар дайындадық. Астанада міндетті вакцинация туралы заңға бірнеше түзетулер енгізуде. Осыған сәйкес екпеден бас тартқан ата-аналар 10 айлық көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Бұл шамамен 20 мың теңгені құрайды. Әзірлеушілер жаңа талаптар тек діни себептер бойынша вакцинациядан бас тартқан азаматтарға ғана қолданатынын нақтылады. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды тұрғындары мен қонақтары ауыл шаруашылығы өнімдерін бұл күндері алтын арба сауда және фермерлер орталығынан сатып алады. Себебі барлық табиғи базарлар стационарлық үй-жайларға ауыстырылды. Бұл тұтынушы үшін барынша жайлылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. 20 мың шаршы метр аумақты алып жатқан кешенде 400-ге жуық сауда орны жұмыс істейді. Сауда нүктелерінде таңсәріден бастап тұтынушылар қатары көп. Орталықтан фермерлік өнімдермен қатар күнделікті тұтынатын тауарлар, балаларға ер-әйел адамдарға арналған киім-кешектерді табуға болады. Тіпті түрлі ұлыстың ұлттық тағамдарын әзірлейтін дәмхана да бар. Ең бастысы әлеумет жергілікті шаруалардың ешқандай қоспасыз экологиялық таза өнімдерін тұтынады, әрі қолжетімді бағаға сатып алуға мүмкіндік алады. Сатушы Жанар Байетова жеміс-жидектер сатады. Айтуынша, мұнда өзге базармен баға тен, себебі жалғалатын орным арзан дейді. Сатып алушылардың сұранысы да едәуір жоғары. Осы базарда тұрғаныма бір жыл болды. Жаман емес, базардың арендасы арзан, әрі жылы, жарық, базарымыз жақсы, бәрі удобства бар. Ал енді баға жағына келетін болсақ, бағамыз шығыспен практически бірдей. Ешқандай не жоқ, қымбатшылығы жоқ, потому что бізде арендамыз арзан, көп қоспаймыз. Ал кәсіпкер Ақмарал Махатаева болса, зергерлік бұйымдарды сатумен айналысады. Сөзінше, әзірге қызу жүріп жатқан сауда байқалмайды. Дегенмен тұрақты клиенттердің арқасында тауар өтуде. Сондай-ақ орталықтың іші жылы, әрі таза деп басшылыққа ризашылығын білдірді. Мен алтын ювелирный изделиялар сатып тұрмын. Ризамыз, тазалығы да, администраторларымыз да өте жақсы. Бәріне мақтау айтамыз, рахметімізді айтамыз. Халық келуі жаман емес, тіпай-тіпай-тіпай. Енді барлық жерде 3 жылға дейін жаңағы үйренеді ғой. Сол сияқты қазіргі бастамасы жаман емес. Ал Татьяна Власованың кішкентай баласы болса да тұрақты тұтынушының бірі, күнделікті сауда орталығына келіп өзіне және баласына қажетті заттарды алып отырады. Бағасы қол жетімді, дейді ана.
Я постоянно хожу на этот рынок. Мен үнемі осы жерге келемін, себебі маған өте ыңғайлы. Менің балам үшін сүт өнімдері өте маңызды. Әрқашан бәрі жаңарып отырады және үйден әкелінеді. Мен анамын, сол себептен де мұндағы баға мені қанағаттандырады. Мысалға жақынманда шығыс базары бар. Мен ол жерге бармаймын, себебі бағалары бірдей. 20 мың шаршы метр аумақта сауда алаңдары, қосалқы бөлмелер және салқындатқыш камералар жабдықталған. 100 тоннаға дейін сапасы жоғары жеміс-жидектер мен балық және жаны сойылған мал еттерін сақтайтын арнайы орындар бар. Сондай-ақ өнім сапасын бақылауды қамтамасыз ететін шаруашылық өнімдерін тексеру үшін лицензия алған және аккредитацияланған зертхана жұмыс істейді. Базарға келген тұрғындардың демалыс орнын және бір мезетте барлық сапалық қызмет түріне қол жеткізу мүмкіндік жасау, дейді аға менеджер Анастасия Рябова. Торгово-фермерскому центру Алтынарба исполнился год. Біздің сауда орталығына бір жыл толды. Осы бір жыл ішінде Алтынарба Қарағанды тұрғындары мен қаланың қонақтары үшін сүйікті сауда орны болды деп мақтана аламыз. Алтынарба шаруа қожалығының бірегейлігі қаланың және облыстың тұрғындарын жаңа, сапалы және ең бастысы табиғи өнімдермен қамтамасыз етеді. Ал ауыл шаруашылық тауар өндірушілері өз өнімдерін делдалсыз сата алады. Айта кету керек, орталықтың аумағы да толықтай санитарлық талапқа сай. Қала тұрғындары мен қонақтарына қолайлы базар ішінде кішкентай пикаптар, дәмханалар салынған. Сондай-ақ көлік қоятын тұрақ орны да кен орналасқан. Аталмыш орынға қарама-қарсы құрылыс дүкендері бой көтерген. Ол жерде де тұрғылықты тұрғындардың тұрмысқа қажетті заттарды алысқа сабылмай-ақ сол жерден табуға болады. Бүгінгі таңда фермерлік сауда орталығында 150 саяжайшы мен фермерлер өнімін саудаға шығаруда. Бастысы саудагерлердің тауарлары халықтың көңілінен шығуы тиіс. Сондай-ақ қарағандылықтар үшін маңызды оқиғаның бірі екі қабатты Эврика электронды және тұрмыстық техникалар гипермаркетінің ашылуы болды. Аталмыш компания Алтынарба сауда фермерлік орталығында орналасқан. Айжышқын Сисен, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Республикалық қорғау органдары мен арнайы күш құрылымдарының арасында салалық спартакиада ұйымдастырылды. Спартакиаданы Динамо денес шынықтыру спортты қоғамы 6-шы жыл қатарынан өткізіп келеді. Сондай-ақ Ішкі істер министрлігінің бастамасымен спортшылар өзара қоян-қолтық ұрыстан сайысты. Аталмыш шаралар Қазақстан полициясының 25 жылдық мерейтойына орай жалғасты. Спартакиадаға 200-дей спортшы қатысты. Олардың арасында халықаралық және республикалық деңгейдегі спорт шеберлері де бар. Өңір басшыларының пікірінше, облыс халқы дене шынықтыру және спорттық шараларға қатысудан республика көлемінде алдыңғы қатарда келеді. Аймақ басшысының орынбасары Жандос Әбішев сайысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Құрметті достар, осындай жарыстар жас ұрпақтың бойында патриоттық рухты қалыптастырады. Еліміздің адал мықты азаматтарын тәрбиелейді. Сол себепті чемпионаттың ұйымдастырушыларға зор алғысымды білдіремін. Ал барша спортшыларға сәттілік пен жеңіс тілеймін. Спортта да, өмірде де тек қана алда болыңыздар. Жекпе-жек ұрыста 27 команда сайысты. Оның ішінде 10 күштік құрылымдардан 17-сі Ішкі істер министрлігі құрама командаларына қатысты. Бұл жолы спортшылар 6 сайыс түрінен бәсекеге түсті. Шара аясында сайыскерлер Динамо дене шынықтыру спорттық қоғамының ақтық бәсекесі мен Ішкі істер министрлігінің жеке құрамасына іріктеу бойынша сайысты. Биыл 6 спорт түрінен өткіздік. Динамо спорт қоғамының чемпионаттарын және де Ішкі істер министрлігінің. Енді жылдан бастап 8 спорттың түріне. Енді бұл жарыстарда, мынау әр облыста өзінің іріктеу жарыстары өтеді. Облыстарда осында жүреді. Сондықтан қазіргі уақытта осы көп көзқарас осындай служебно-прикладный вид спорта дейді. Осыған біз көз көңіл бөліміз. Ұйымдастырушылар келесі жылы сайыс түрлерін көбейтуді көздеп отыр. Онда өрт сөндіру кезіндегі шеберліктерін арттыру үшін төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері арасында да сайыстар өткізу жоспарлануда. Бұл жолғы дода 3 күнге созылды, ал қазанның 21-де жеңімпаздар марапатталды. Сіздер өз еліңіз пен қоғамыңыздың намысын сайысқа қойғаныңызға мақтауға тұрған өзге елдердің қайсарлығын
Спартакиадада жалпы командалық жарыста бірінші орынды Ішкі істер министрлігі иеленді. Ал жекпе-жек ұрыстан Қарағанды облыстық құрамасы жеңіске жетті. Жеңімпаздарға медальдар мен бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық Шахтер ел біріншілігі аясында кезекті мәрте жеңіске жетті. 21 қазан күні Тараз қаласында жергілікті ұжыммен күш сынасқан жерлестеріміз қарсыластарын 2-3 есебімен жеңді. Бұл кездесуде кеншілер қатарында Милан Стоянович хет-трик автор атанды. Ойынның алғашқы минуттарынан бастап қарағандылық ойыншылар қарсыластарының осал жерін табуға тырысып бірнеше тұтқиылдан шабуыл жасады. Бірақ еш нәтиже шығара алмады. Керісінше алаң иелері кеншілер командасынан айласына сырып кетті. Осылайша кездесудің 17-ші минутында Тараз ойыншылары есеп ашты. Көп ұзамай тараздық жігіттер қарағандылық команданың тағы бір мәрте қақпасын бағындыра білді. Есеп 2-0 алаң иелерінің пайдасына. Үзілістен соң жерлестеріміз ойынды қарқынды бастады. Тіпті 2-ші бөлімнің 4-ші минутында Шахтер командасы 11 метрлік айып добын орындауға мүмкіндік алды. Айып добын орындаған Милан Стоянович есепті 2-1 қысқарта білді. Осы соғылған доптан кейін жерлестеріміздің қарқындары одан сайын арта түсті. Көп ұзамай Милан Стоянович кезектері тараздықтардан айласына сырып, таблодағы есеп көрсеткішін теңестірді. Бұнымен тоқтап қалмаған жерлестеріміз есеп көрсеткішінен алға шықты. Ал осы ойында Милан Стоянович хет-трик автор атанды. Кездесудің қорытындысы 2-3 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Ал кеншілер клубының келесі кездесуі 28 қазан күні өтеді. Шахтер командасы өз алаңында қостанайлық тобылмен күш сынасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.